Британдық сарапшылар Қазақстандағы президенттік сайлау қорытындысын егжей-тегжейлі талқылап, елдің болашағына болжам жасауда. Біріккен корольдіктегі ең танымал саясаткерлердің бірі Дуглас Ричард Хёрд Қазақстанның халықаралық беделі соңғы жылдары айтарлықтай өзгергенін және әлемдегі қарқынды дам келе жатқан мемлекеттер қатарына қосылғанын айтады. Саясаткер Қазақстан Британияның басы стратегиялық серіктестерінің бірі екенін атап өтті. Елдің үкіметі тұрақты, президенті Назарбаев өте беделді тұлға, мемлекеттің келешегі зор. Қазақстан шетелдік инвесторлармен технологияларды қабылдауға әзір. Сайлау кезінде болған байқаушылармен сөйлестім, олар сайлаудың ашық әрі әділ өткенін жеткізді.